Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо отырмада Марат Жақсылық. Талғарлық тұрғындар енді қағаз бастылыққа салынбай, таудан әкімдігінде сервистік әкімдік ғимарат ашылды. Оған Алматы облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет департаментінің басшысы мен аудан басшылары қатысты. Аудан әкімдігі ғимаратының астыңғы қабатынан есік ашқан бұл сервистік әкімдік кеңсесі ашықтық пен жариялылыққа қызмет етеді. Ұзын сонар кезекті қысқартып, халыққа қолайлы жағдай тудырады. Үнемі сұраныста болатын 9 бірдей мемлекеттік мекемеге тиесілі анықтамалар, яғни жылжымайтын мүлік рәсімдеу, құрылысқа рұқсат алу, әлеуметтік төлемдерді тағайындау, электрондық сипырлық қолтаңба ашу, сондай-ақ жер қатынастары мен ауыл шаруашылығын қамтығанда 48 түрлі қызмет түрі көрсетіледі. Не үшін жасалынады? Ол деген біздің мемлекет басшымыздың тапсырмасы біріншіден. Екіншіден, халыққа жақын болу үшін, ашық болу үшін, парасатты болу үшін, әділдігімізді көрсету үшін. Адамдар келет, спокойно өздерінің ресепшені бар, мына жерде өзінің қызметкерлер бар, мамандар бар. Әр өз бөлімі үшін нақты сұрақтарына жауап беру үшін өшеде отыр. Облыстағы соңғы сервистік әкімдік кеңсесін жасақтауға 5 миллион теңге қаржы жұмсалыпты. Мұнда алғаш келіп, әр түрлі мемлекеттік қызмет алып жатқан тұрғындардың көңілдері көтеріңкі. Шұбырған кезегі жоқ, әрі мұнда күту залы мен шағын балалар ойын алаңқайы да қарастырылыпты. Дәл осындай қолайлы қызметке көңілі толып, әкімдік аппараты өкілдерінен көкейдегі сұрағына тұшымды жауап алып қайтқандардың бірі Талғар қаласының тұрғыны Алтынай Ермақова. Көп кезек күттірмей жауабымды алдым. Жан сервистік осы жер учаскесінің мақсатын өзгертуге толық қала мағлұмат алдым. Тез және анықты түсінікті мағлұмат алдым. Президенттік халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы аясындағы онлайн қабылдау және өзіне өзі қызмет көрсету бұрышы да бар мұнда. Ал адалдық алаңына келіп, кез келген тұрғын өз көкейіндегі сұрақтарын ел ағаларына ашық және жария түрде қоя алады. Сервистік әкімдіктің негізгі мақсаты бір терезе жүйесінде қызмет етіп, халыққа қолайлы, қолжетімді, ашық және барлық қолайлы жағдайларды туғыза отырып, мемлекеттік қызметтерді көрсету болып табылады. Артынша арнайы топ орталық ауруханаға бас сұқты. Аты жаман індетке қарсы дайындық шараларының қалай жүріп жатқанымен танысты. Биыл аудандық ауруханадан оттегі станциясы ашылды. Енді кислородтан тапшылық болмайды. Әрі күніне 250 адамға дейін ПЦР тесті алынады, бір тәулікте нәтижесі шығады. Бірлікте 30 Панфилов ауылында 80 орындық провизорлық орталық әзірленген. Әрі ауруханада 57 оттегі және 31 ЭВЛ аппараты бар. Двухмесячный запас медикаментов на данный момент. Екі айға жеткілікті дәрі-дәрмек қоры бар. Ешқандай тапшылық болмайды. Жуырда бұрынғыға қосымша тағы 7 су жаңа жедел жәрдем көлігі келді. Оған қоса жылжымалы диагностикалық медициналық кешенде жұмысын бастады. Сондықтан біз екінші толқынға толық қанды дайынбыз деп айталамыз. Айта кетерлігі, бүгінде Талғар ауданы бойынша 27 адам аты жаман індет жұқтырып емделіп жатыр. Оның біреуінің жағдайы ауыр көрінеді. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жүркешев, Жетісу арнасы. Жетісу өңірінде асыл жүрек қайырымдылық сыйлығына үміткерлер анықталды. Дархан пейілі бар әзиз жандарға арналған құрмет қошемет жомарт жандарға арналды. Облысымыздың ең үздік 8 волонтері ерен еңбектері үшін облыс әкімінің асыл жүрек сыйлығымен наградталды. Мұқтаж жандарға қол ұшын беру шариғатта үлкен сауап, пендешілік тілмен айтқанда жұртшылықты ризашылыққа бөлейтін игі іс. Адамгершілікті биік ұстап, жаны жаралы жанның жасын сүртіп, қолдан келген жәрдемін ұсынып жүрген жақсы адамдар жетерлік. Аймақтың сан салада табысы еңбек етіп жүрген азаматтар асыл жүрек атына лайықты қамқорлық жасап, қайырымдылықтан қалыс қалмай, құрмет төрінен көрінді. Үміткерлер қатарында Талдықорған өңірі бойынша қарекет қайырымдылық қорының еріктісі Амангелді Толамисов бар. Ұйым басшысы 1000 теңгеге баспана қоры аясында 3 жыл ішінде облыстағы 30-ға жуық отбасыны баспанамен қамтамасыз етті. Жоқ жітіктің жанынан табылып, баспанаға зәру жандарға қуаныш сыйлай білді. Қарекет мүшелері салтанатты шарада да тосылып қалмады. Ұйым құрылтайшысы Майдар Серікбаев, талдықорғандық 5 қыздың анасы Алтынай Наурызбековаға 4 бөлмелі үйдің кілтін табыстады. Қарекет қайырымды қоры арқылы осы мен баспаналы болып жатырмын. 5 балам бар. Күйеуім тағдырдың несімен қайтыс болған. Өте қуаныштымын, толқып тұрмын, шыны керек.
халқыма рахмет айтам. Асыл жүрек еріктілерге берілетін облыс әкімінің алғашқы сыйлығы әлеуметтік еріктілер ғана емес, құтқару жұмыстарына, яғни қоршаған ортаны және жануарларды қорғауға белсенді қатысқан жандар да бар. Жалпы жеңімпаздар 8 аталым бойынша наградталды. Асыл жүрек байқауына қатысып отырғаныма өте қуаныштымын. Өйткені осындай қиын кезеңде, пандемия кезінде күндеме түндеме жұмыс істеп жедел жәрдем қызмет көрсетіп отырғанымызға өзге өте ризамын. Өйткені бұл жалғыз менің ғана еңбегім емес, өйткені бұл бүкіл Алматы облысының жедел жәрдем және коллективінің еңбегі деп санаймын. Негізінде іріктеулерде біз жыл бойы еріктілерді бақыладық, көрдік. Одан кейін бір ай бұрын әлеуметтік желілерге өтінімдерді қабылдау үшін ресми түрде жарылымдар салдық. Сол жарылымның арқасында 100-ден астам еріктілердің өтінімдері қабылданды. Тек қана Талдықорған қаласы емес, барлық Алматы облысының еріктілері, оның ішінде жаңағындай 17 аудан, 3 қаладан да өтінімдер берілді. Жалпы аталмыш шараны Достық үйі қоғамдық келісім орталығы рухани жаңғыру жобалық кеңсесімен бірлесіп ұйымдастырды. Байқау аясында Жетісу өңірінің барлық аудан қаладан келген ең белсенді, жігерлі және жанашыр еріктілерден 50-ге жуық ұсыныс түскен. Оның тек 8-і 8 бағыт бойынша дипломдар мен ақшалай сыйлықтарға ие болды. Елдана Серікбайқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Тәуелсіздік күні қарсаңында редакциямызға мерекелік құттықтаулар толассыз түсіп жатыр. Бірі бүгін ел ордасы Нұрсұлтан қаласынан жетті. Халық қариясыз ақ тілегін олимпиада чемпионы Бақтияр Артаев жолдапты. Құрыш қол спортшы Қазақтың елі мен жерінің абыройын асқақтатып жүрген ұлт перзенттерінің бірі. Туымыз көкте желбіреп, арқаны кеңге салып, алшаңдай басып жүргеніміз тәуелсіздіктің арқасы дейді. Біздің кезде мысалы подвалдарда жағдай жасалмаған спорт кешендерде өнер көрсеткен едік. Қазір таңда Аллаға шүкір зәулім-зәулім спорт салалары соғылып, бәріміз жан жақта тамаша спорт салаларында өнер көрсетіп жатырмыз. Ел болашағы жастарда дейміз, сол жастарымыз жаңа спорт нысандарда тамаша өнер көрсетіп, еліміздің абыройын көтере берсін. Ең бастысы көк туымызды көктен қалықтап, биіктен көріне, олардың толығымен еңбек етіп атсалыса берсін. Тәуелсіздігіміз жарқын болсын, ең басы мәңгілік болсын. Тәуелсіздік мәңгілік елдің тұрағы атты жас ақындар мүшәйрасы қорытындыланды. Ұйымдастырушылар Алматы облыстық білім және ғылым қызметкерлерінің кәсіподақ ұйымы. Сайысқа 18 бен 29 жас аралығындағы 53 кәсіподақ мүшесі қатысты. Байқау шартына сәйкес жас ұстаздар тәуелсіздік тақырыбында шағын, бірақ терең мазмұны бар бейнеролик түсіруі тиісті. Жұмыстар көптеп жолданыпты. Сараланына келе облыстық кезеңге 14 жас жолдама алды. Қазылар алқасының өзара ұйғарымы мен мүшәйраға түскен телетуындылар арасында Ұлдана Бегімбекованың бейнеролигі үздік деп танылды. Панфилов ауданының тұрғынына ұйым тарапынан бірінші дәрежелі диплом табысталды және 50 мың теңгеге сертификат берілді. Салтанатты шарада қоғамдық жұмыста белсенділік танытқан кәсіподақ мүшелері де марапатталды. Ел тәуелсіздігінің 29 жылдық мерейтойы қарсаңында облыстық кәсіподақ ұйымының ұйымдастыруымен тәуелсіздік мәңгілік елдің тұрағы атты мүшәйраға қатысып, жүлделі бірінші орынды қанжығама байладым. Бұл мен үшін үлкен қуаныш, себебі мен тәуелсіз елдің құрдасымын. Мақсаты мен мұндалаған жастардың бірімін. Алдағы уақытта осындай шаралар жүйелі жалғасын тапса, нұр үстіне нұр болар еді. Тәуелсіздігіміз тұғырлы, егемендігіміз еңселі болсын. Қыс келіп, қалың қар түскелі көп қабатты тұрғын үй шатырындағы мұздар тазаланған емес. Адам өміріне қауіп төндіріп тұр. Оны тазалауға пәтер иелері кооперативі асықпайтын сыңайлы. Бұл мәселе қалай шешіледі? Тілші тарқатсын. Қыста жазым болу аяқ астынан уақытылы тазаланбаса айнала тайғақ, жүретін жол мұз болып жатады. Оған көпқабатты тұрғын үй шатырынан төнген сүпсүйір сүңгілерді қосыңыз. Абайламаса қайғайсы да адам өміріне қауіпті. Кішкентай балаларға мынау апасына, үлкендер енді кішкене сақтанады. Балалар болса ана жағымен жүреді ғой ойнап. Оларға енді апасына. Біз енді бұлай мына шет-шетімен жүреміз. КСК жұмыс жасамайды, көріп тұрсыңдар. Біреу құлайды, сол кезде түсіріп, сол кезде ғана бастайды КСК-ның жұмысы.
Сон алдын алуға болады ғой қазірден. Күнде-күнде жүрем бі жүрден. Енді шыннан ау бас, біреудің басын құлайтын болса басын кеседі ғой, мұйын кесіп өлтіріп қойады. Осыдан бірнеше күн бұрын облыс орталығында 5 қабатты тұрғын үй шатырына мұз құлап қаңтарылып тұрған көлікті зақымдаған, терезелерін сындырып қаңқасын майыстырған абырой болғанда сол сәтте көлік ішінде ешкім болмапты. Ответственность в любом случае ляжет на КСК. Шатырдағы мұздардың тазалануына пәтер иелерінің кооперативі жауапты. Тазаланбаған қардан адам зардап шегер болса, КСК төрағасы жауапкершілікке тартылады. Әрбір тұрғын үй иелері КСК-мен келісіп шатырдағы қарды тазалатуы керек. Бізде қала бойынша осы қыс мезгілінің түсуіне байланысты 2020 жылдың қараша айында 15 қараша күні кондоминиум басқару объектісінің органдарына осы мұздықтарды, қарларды тазалау бойынша хабарламалар берілді. Қала бойынша тұрғындар осы кондоминиум басқару объектісінің қызметтеріне қаражатты төлеуге толығымен қатыспайды. Сол себептен осы мұздықтарды алған кезде, қарларды тазалаған кезде осындай мәселе туындайды. Жалпы қала бойынша 73 пәтер иелерінің кооперативі бар. Оларға жылда қауіпсіздіктің алдын алу шаралары ескертіледі. Жергілікті төтенше жағдай қызметкерлерінің айтуынша, биыл мұздан зардап шеккен бірде-бір ауыр апат тіркелмеген. Медет Жұмабай, Адина Смағұлова, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Сақтықта қорлық жоқ. Төтенше жағдайлар қызметі мамандары жаңа жыл алды кезеңде ата-аналар қауымын пиротехникалық бұйымдардан сақ болуға шақырады. Мереке қызығын арттырамын деп, ұл қыздарына отшашу сатып алып беретін ересектердің өзі. Кейде мұндай қызықтар соңы қайғылы оқиғаларға ұласып жатады. Осыған сәйкес сала мамандары барынша қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауға шақырды. Төтенше жағдай қызметіндегілер тағы бір ескертер: қауіп жұқа мұз, қалыңдап қата қойған жоқ. Ауыл аймақта конки теппек болып, не балық аулаумақ болып су астына кетіп жататындар бар. Биыл қыс түсер түспесте 3 оқиға тіркеліпті. Құтқарылғанның бірі бала. Сондықтан мамандар қауіпсіздік талап шарттарын ұдайы назардан шығармау қажеттігін ескертеді. Мы рекомендуем настоятельно приобретать эти пиротехники. Біз пиротехникалық бұйымдарды қауіпсіз қолдануға кеңес береміз. Салют фейерверктердің сертификаты бар түрлерін дүкендерден алған жөн. Ал жабайы сауда орындарындағы немесе көлікте сатып тұрған пиротехникалық заттарды алмаған жөн. Себебі олардың сертификаты болмауы мүмкін. Егер алған жағдайда балалардың қолданбағаны жөн. Ғимарат ішінде де пайдалануға болмайды. Оқыс оқиғаның болуы ғажап емес. Төтенше жағдайлар қызметкерлерінде жаттығу. Бұл жолы Боралдайдағы әуежайда жанып жатқан ұшақ өртін сөндіріп, жолаушыларды эвакуациялайды. Осылай олар кенеттен болуы мүмкін оқыс оқиғалардың алдын алуда тәжірибелі болмақ. Міндет азаматтарды құтқарып, өртті барынша жылдам сөндіру. Мұндай жауапты іс Іле ауданындағы өрт сөндіру қызметінің құтқарушылары жүктемесінде. Кәсіби жаттығуға 13 техника мен 32 жеке құрам мүшесі жұмылдырылды. Құтқарушылар қауіпті 10 минут ішінде толығымен жойды. Жоғарыда аталған өрт тактикалық жаттығудың өткізу барысында басшы құрамның тактикалық шеберлік деңгейін арттыруға, жедел тактикалық сипаттамаларды, өрттерді сөндіру тактикасын зерделеуге және бірінші кезектегі авариялық құтқару жұмыстарын жүргізуге ерекше назар аударылды. Боралдай әуежайы арқылы жергілікті әуежелілері өтеді. Құрамында 26 авиакомпания мен 99 шағын ұшақ бар. Мұнда өртті сөндіру бойынша арнайы профилактикалық шаралар ай сайын өткізіліп тұрады. Өйткені кез келген құтқарушының басты міндеті өрттің немесе төтенше жағдайдың алдын алу. Сондықтан олар тәжірибелі болуы тиіс. Меруерт Қыдырбайқызы, Адел Ақжаркенова, Ерболат Антелев, Жетісу телеарнасы, Іле ауданынан. Аралығында облыста 81 жаңа кітап шығарылды. 359 мыңнан астам тың туынды өңірдегі 278 кітапханаға таратылып берілген. Елімізде карантин енгізілгеннен бері қала аудандардағы рухани ордалардың жұмысы тоқтатқан емес. Тиісті талап ережелерді сақтай отырып, халыққа қызмет етіп келеді. Карантиндік шектеулер енгізілгеннен бері жұмысын тоқтатпаған мекеменің бірі облыстық Сәкен Сейфуллин атындағы кітапхана. Оқырманын жоғалтпау мақсатында тынбай қызмет етіп келеді. Онлайн режимде 9 айда 130-дан астам іс-шара өткізген.
оқырман саны да 1,5 есеге артқан. 46 кездесулер ақын жазушылармен, белгілі жаңағы айтыскер ақындармен, жаршы жарлармен кездесулер өтті. Одан бөлек бізде осы карантинге байланысты жастармен жұмыс жасау мақсатында 7 жоба жүзеге асырылды. Жаңағы интеллектуалды ойындар, сосын жыр, жыраулар, марафондар, эсселер жазулар бойынша шаралар жақсы деңгейде өтті. Кітапхана қоры 164 мыңды құрайды. Жаңа келіп түскен кітаптар саны 83 193. Облысқа келіп түскен саны 2000-нен асады. Жалпы бүгінгі күнге дейін Жетісу кітапханасы сериясы бойынша 468 ақын жазушының кітабы жарық көрген. Биыл 62 қаламгердің 81 тың туындысы қалың оқырманға жол тартты. Биыл жаңағы атаулы даталарға байланысты, Абай Құнанбаевтың 175 жылына байланысты, Абайға арнау, жаңағы Орақты Батырға байланысты және Бөрібай Батыр ұлы жеңісінің 75 жылына арналған кітаптар жарыққа шықты. Облыстағы әрбір кітапқана карантиндік талап ережелерді қатаң сақтайды. Келген оқырмандардың дене қызуларын өлшейді, бетперде тағуған деп арақашықтықты сақтауға шақырады. Біз келген оқырмандарды, егерде маскалар жоқ болса, бірден маскамен қамтамасыз етіп, дене қызуын өлшеп, одан кейін антисептиктерді барлығымен қамтамасыз етіп, оқырман залына кіргіземіз. Қызметкерлеріміз біздің ПЦР тесттерін өткізді. Жаңағы соңғы жаңалықтармен қамтамасыз етіп отырамыз. Күнделікті қызметкерлеріміздің дене қызуын қарап отырамыз. Қызметкерлер арасында тазалық күндерін жүргізіп отырамыз. Бүгінде Алматы облысында 5 миллион 402 мыңнан астам кітап қоры бар. Оның 83 793-і жаңа кітап. Соңғы 9 айда өңірдегі кітапханаға келушілер саны 1 миллион 565 мыңнан асқан. Медет Жұмабай, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында Жетісу қолөнершілер одағы құрылды. Шеберлердің алғашқы жиыны достық үйінде өтті. Жаңа бірлестіктің құрылуына түсірілім тобы куә болды, ұйымның алдағы жоспарларын білді. Шебердің қол ортақ, ұлттық қолданбалы өнер туындылары достық үйінде, көрмеде зергерлік бұйымдар, киізден, ағаштан және металдан жасалған заттардың барлығы бар. Қарасаң көз қызығады. Мұнда әр автор бірегей туындыларын ұсынды. Бірі Жеңіскүл Дәулетова, негізгі мамандығы есепші, алайда әжесі баулыған қол өнер оның жанына жақын болыпты. Қол өнермен айналысқаныма 15 жыл болды. Әлі де өз жұмысымды жақсы көремін. Қол өнер маған жүрегіме жақын болды. Сондықтан мен бақыттымын. Әрбір туындым бір-біріне жаңағы ұқсамайды. Енді келер ұрпағымызға осындай әдемі жаңағы қол өнерімізді, жаңағы одағымыздың өркендеуін, халықтың өркендеуін енді барша қазақ халқына, жалпы Қазақстан халқына паш етеміз деген ойдамыз. Өңірде шеберлер одағының құрылуы Жеңіскүл секілді өзге де қолөнершілер үшін де айтулы оқиға. Бірлестіктің басты бағыты мәдениетті дамытып, қолөнерді жандандыру. Сондай-ақ шеберлер мәртебесін көтеріп, кәсіпкерлікті дамытуға ықпал ету. Қолөнер шеберлерін жинап, бүгін көрмеміз жасап отырмыз кішігірім. Оған жан жақтан әр өңірден шеберлердің жұмыстарын алып кеп, осы көрмеде көрсетіп отырмыз. Енді болашақта бұл орталықтың атқаратын қызметі шеберлерге мемлекеттік тұрғыда бір көмектер көрсетсек, шеберлерге бір орталығы болса, оларға өздерінің кәсіптерін ары қарай дамытуға көмек көрсетуі негізгі мақсатымыз. Бүгінде бірлестік құрамында 80-нен аса шебер бар. Қатарында мейірім мүгедектер қоғамының дарынды азаматтары бар. Енді біз алдағы уақытта бірлесіп қызықты жобаларды іске асыра аламыз. Ерекше қажеттілігі бар балалар жаңа дүниелерді үйренетін болады. Тәжірибе жинайды. Осындай ұйымның құрылғанына қуаныштымын. Ұйымдастырушылар шеберлер қатарының әлі де көбейетініне сенімді. Себебі мұнда түрлі қолөнершілермен бірлесіп жұмыс жүргізуге үлкен мүмкіндік. Әрбірі өз тәжірибесімен бөлсет, өз өздерін жетілдіреді. Меруерт Қыдырбайқызы, Надежда Белова, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда Қаракемер балалар театры өнер көрсетті. Өнер ұжымы бүлдіршіндерге Алдар көсенің сиқырлы дүрбісі атты ертегіні сахналап берді. Қойылым авторы Мейіржан Әлібеков. Бала күнінде осы үйде тұрған. Ал одан да кішкентай нәресте шағында, одан да кішкентай нәресте шағында, мынау үйде тұрған.
Қарагемер балалар театры 2017 жылы құрылған. 3 жылдық тарихы бар ұжым шағы актердан тұрады. Репертуарларда шағын Абай ауылы, Итпен мысық неге араз, жаңа жылдық шытырман оқиғасында санаулы қойылымдары бар. Осы жолы бүлдіршіндер назарына Алдар көсенің сиқырлы дүрбіс атты ертегін ұсынды. Ертегіде бай мен кедейдің талас тартысы сүреттілет. Олардың тапқан заттарын айла мен олжағылған Алдардың тапқырлығы көрсетілет. Қойылымда Алдар көсе жолдан тапқан сиқырлы дүрбіс арқылы болашаққа саяхат жасайды. Қойылым мазмұны балаларды сан түрлі күйге түсіріп, ненің жаман, ненің жақсы екенін тап басып айыруға баулайды. Бұл аңыз Алдар көсе заманауи, қазіргі заманауи балалардың сүйіп көретін кейіпкерлермен байланыстыра отырып, қазақтың салт-дәстүрін, қазақилық, қазақтың әдет-ғұрыптарын, содан кейін мынау жас бүлдіршін жеткіншектерді сусап отырған, шөлдірке отырған балаларға қойып, соларға сусақ деген ниетпен шығарған болармыз осы спектакльді. Жалпы Қарагемер балалар театрының ашылуына мұрындық болған Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Асқар Наймантаев Қарагемер ауылында негізін қалапты. Қарекет жасап, шағын ұжымның үлкен сахналарға шығуына тер төгіп жүр. Көрермені көбейсе, театр өнерпаздарының да құлшынысы артады дейді. Үлкен өзендер де кішкентай бұлақтардан бастау алады. Медет Жұмабай, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Суға жүзден Алматы облысының құрама командасы ел біріншілігінен жүлделі оралды. Жерлестеріміздің қоржында бір күміс, үш қола медаль бар. Қазақстан чемпионаты Ақтөбе қаласында ұйымдастырылды. Облыс құрамасына түскен 4 медаль да Мария Федотованың еншісінде. Жерлесіміз жүлдесінің барлығын еркін жүзу әдісі бойынша ұтты. 1500 метр қашықтықта күміс медальға ие болды. Ал 100, 400 және 800 метрде үшінші орыннан көрінді. Мария өзінің нәтижесіне көңілі толмайтынын айтады. Карантин жаттығыма кедергі келтірмегенде алтын медаль аларым анық еді дейді жас спортшы. Қазір ол келер жылы көктемде Қытайда жалау желбірейтін Азия чемпионатына дайындалып жатыр. Елдегі шектеулер болмағанда алтын медаль алар едім. Қазір Азия чемпионатына дайындалудамыз. Құрлықтық жарыста жүлдегер атануға тырысамын. Ол біріншілік ашық суда өтеді. Ерлер мен әйелдер арасында өткен ел біріншілігінде Алматы облысы ең жас құраммен өнер көрсетті. Жетісулықтардың дені 16-17 жастағы атлеттер болатын. Дегенмен жерлестеріміз 20 ұжымның ішінде үздік жетіліктен көрінді. Мамандар бұл нәтижені жоғары бағалап отыр. Қазір спортшыларымыз жүзудің 4 әдісі бойынша шеберлігін шыңдап жатыр. Жүзуде 4 әдісі бар. Біз әдіспен бөлмейміз балаларды. Барлық 4 әдісті балаларға қоямыз. Жаңа баттерфляй, арқамен жүзу, брас и жаңағы еркін жүзу стилі. Барлық стильден балалар малтай алады, бәрінен де жарысқа қатыса алады. Бірақ өзінің, әр адамның өзінің сүйікті малтайтын әдісі бар, сонымен малтайды. Қазір облыстың жасөспірімдер құрамасы кезекті Қазақстан чемпионатына дайындалып жатыр. Ел біріншілігі қаңтар айында Қостанайда ұйымдастырылмақ. Жерлестеріміз командалық есепте жүлдегер болуды мақсат етіп отыр. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Қадірлі ағайын, ақпарат осы. Аман сау болыңыздар.